Бізге оңтүстік Қазақстан облысы Мақтарал ауданының тұрғыны хабарласты. Ол ордабұзар жасқа келіпті. Бірақ атанасы мен туғандары отбасын құруға рұқсат бермей отырған көрінеді. Неліктен осындай күрмеуі күрделі сауалдар біздің назарда. Армысыздар, мен Жансая Қожахметова және бағдарлама тілшілері сіздердің тұрмыстарыңызға селкеу түсірген сан салалы тақырыпты талқылаймыз. Алдымен аңдатпа. Қажымұқанның мәселесі қайта айтылады, себебі уәде уәде күйінде қалыпты. Білмеймін, енді көрсеміз, жолды қатырамыз деп отыр, көреміз ғой. Астаналық Светлана Карапыш ауыр дертке шалдыққан, бірақ мүгедектікке шыға алмай. Я не могу работать, мне нужна справка, это для определения инвалидности. Халыққа қызмет көрсету орталығында кедергі жоқ, ал мүмкіндігі шектеулі жандар үшін ше. Біз бұл мәселені көптен бері көрсете алмадық. Себебі эфирден жария етуді жанымыз аса қаламады. Светлана Карапыштың ахуалына кәсіби емес, адамы тұрғыдан араласып көрген еді. Бірақ әлі күнге түйткілдің түйіні шешілмей тұр. Астаналық тұрғын ауыр дертке шалдықса да мүгедектікке шыға алмайды. Неліктен? Жиырма сегіз келі, 8-9 жасар баланың салмағы бұл. Ал сіз көріп отырған Светлана Карапыш елуді еңсерген жан. Күн сайын 2-3 келіден салмақ тастап семіп қалу, 13 жыл бұрын пайда болған кахексия ауруының салдары. Кахексия, грекше какыс, нашар, хекес жағдай, адамның қатты арықтап жүдеуі, біртіндеп семуі. 2004 жылы қатты ауырып қалдым, күн сайын салмақ тастай бастадым. 40 келі болдым, поликлиникадағы терапевтке барып ем, ештеңе етпейді, сүйегім бар, ал ет пен майды бірдеңе қылып өсірерсің деді. Мәселе ет пен май жинауда емес қой әсте. Ғылым тілінде мұны серозды сему атрофия деп атайды. Алайда Светлана Карапыш қаралған ақ халаттылар басқаша ойласа керек. Жұмыс істеу қабілетінен айырылдым. Сондықтан 2005 жылы жұмыс істеп жүрген асханамнан кетуге мәжбүр болдым. Олым күніне 3-4 рет жедел жәрдем шақыратын. Ауруханаға жатып ем алайын десем жатқызбайтын. Созылмалы ауру сізде, бәрібір емге алмаймыз дейтін. Қай ауруханаға барса да дәрігерлер дертіне дұрыс диагноз қоймай, бірі асқазаның ауырады десе, екіншісі жүйке ауруына шалдыққансың, психиатрға көріну керек деп қайтара берген. Светлананың сөзінше, осылайша соңғы рет стационарлық емді 5 жыл бұрын қабылдаған. Бірақ бүгінгі бас қайғысы бұл емес. Мүгедектік тағайындап, тиесілі жәрдемақымды алсам дейді. Алайда ол үшін қаралып жүрген емханасынан мүгедек деп тануға негіз бар деген анықтама керек. Сол анықтаманы бермей қойды, жұмысқа қабілеттісің, мүгедектік берілмейді деп. Жұмыс таба алмасаң, биржаға бар дейді. Қайдағы биржа маған? 28 келі салмақпен кім алады мені? Өзімді әрең көтеріп жүрмін. Азаматты мүгедек деп тану негізі мыналар: ағза функцияларының тұрақты мазалап, денсаулықтың бұзылуы, өмірлік қызметінің шектелуі, әлеуметтік қорғау шараларын жүзеге асыру қажеттілігі. Міне, осы тізім тұлғаны мүгедек деп тануға негіз бола алады. Әсілі 50-ге келіп, күн сайын семіп, бүгінде салмағы 28 келіні көрсетіп тұрса дағы, Светлананың жағдайы мүгедек деп тануға негіз болмай тұрғаны ғой. Үнемі шаршап қала береді. Тамақ істемек түгілі, тіпті дүкенге де бара алмайды. Қолтығынан демеп жүрмесем, өздігінен жүрем деп құлап қала береді. Жұмыс істейін десем, анама қарайтын адам жоқ. Сосында тұрақты жұмысқа орналаса алмай жүрмін. Бұл күйіне қарай алмаймын анамның. Түйткілдің түйінін тарқатпаққа Астана қалалық нөмір 2 емханасына хабарластық. Ондағылар Светлананың емхана табалдырығын 5 жыл бұрын аттағандығын растап отыр. Алайда мүгедектік бермей қойған дәрігерлердің қазіргі таңда жұмыс істемейтіндігін алға тартты. Біз хабарласқаннан кейін араға бір емес 5 жыл салып учаскелік дәрігер Светлана Карапыштың халін білуге алғаш келді. Кахексия ауруының ушығуы дәрігерлерді жаға ұстатты. Осылайша Светлананы шұғыл түрде стационарға жатқызып қойды.
пациентка. Науқас қазір біздің бақылауымызда. Гастроэнтерологтың психиатрдың қарауынан өтті. Бірнеше талдамалы анализ тапсырды. Денсаулығын түгелдей тексеріп, мүгедектікке қажетті құжаттарды әзірлейміз. Я сараптама нәтижелері шыққаннан кейін кокексияға шалдыққан Светлананың болашағы белгілі болады. Ал біз өз кезегімізде еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мен қалалық денсаулық сақтау басқармасына осы сұрақ бойынша ресми хат жолдадық. Жақын күндері Светлананың 5 жыл бойы ем қабылдамауына кім себеп болғанын білетін боламыз. Сол кітаптарды тағы көтеріп шықты ма деп таңырқамаңыз. Қалағаннан емес, қажет болғаннан қылған әрекетіміз. Өткен бағдарламада көргендеріңіздей Қажымұқан ауылына қара асфальт болмаса да қиыршық тас төселеді деп аудандық әкімшіліктің өкілі өз аузымен айтқан. Бүгінгі таңда тағы да біз ағымдағы жөндеу жұмысын қазір жоспарлап отырмыз. Бұл айдан жаңа неден кристалл жол төсеуге қазір осы уақытта қазір қарастырып отырмыз. Осы бір жұма, екі жұманың ішінде ол жұмыс қазір жасалынады. Айтса айтқандай, қиыршық тас төгіліпті. Бірақ тұрғындарға өздерің төсеп алыңдар деп айтса керек. Ақ қарасын Сәкен Сейітханұлы сөйлетеді. Ауданның жауапты өкілдері айтқан уақытында қиыршық тасты тонналап әкелген, бірақ бірден тегістеп беруге шама болмағанға ұқсайды. Техника тапшы, шыдай тұрыңдар деп сөз айтқан. Күту деген ұғымды тұрғындар бір емес, бірнеше жыл деп түсінеді. Өйткені әкімдік мамандары тегіс жол болады, тосыңдар деп айтқанына 4 жылға жуықтаған. Осыдан кейін жұртшылық жабылып, бір күнде жота-жота тасты өздері тегістеп тастаған. Ол күні тегістелген жоқ. Өйткені ол мекеме аудан бойынша жалғыз мекеме, яғни техникасы да көп емес. Өздерінің графиктары бар, сол графикқа сай бір 2-3 күннің ішінде келіп төсеп берді. Тегістелген жолдың сыйқы осы. Ауыл тұрғындары бұл іске де көңіл тоқтамайды дейді. Қиыршық тас дегендері топыраққа ұқсап, езіліп тұр деп бізге көрсетті. Осындай сары топырақтар төсейді, ол жылда езіліп, өздерін сол жүрген камаздарын өзақ басып жоқ қыз жібереді ғой. Жұртшылық мұның өзі бір қысқа шыдас берместеп отыр. Екі көшегі қиыршық тас төселгендіктен бар ауыл енді осы жолмен жүреді. Сәйкесінше бұл да езіліп бітеді. Сөйтіп былтыр қыстай су кешкен оқушылар биыл да сол қиындыққа қарсы келмек. Қар көп жауған соң енді жерде су болған сайын ериді ғой, көл болып кетеді ана шеткі жақтар, ойлы шұңқырлы жерлер. Әкімдік мамандары қиыршық тас езіледі дегенге келіспейді. Айтуларынша, қызыл тас сапалы. Топырақ деген іштеңесі жоқ. Оны жаңа жергілікті өзі халықтың ішіндегі белсенділерді дәлелдей алады. Оны күндіз түні тасыды, 600 тонна дресваны сөзерге төсетті. Дресва өте сапалы, қызыл тас. Алдағы күндері тағы 100 тонна осындай майда тас төселеді. Әрине, бар ауылға жетпес. Сондықтан негізгі көшеге түсіреді. Одан бөлек ендігі жылы республикалық бюджеттен ақша бөлінсе, тақтайдай тегіс жол салынбақша. Құжат дайын, енді тек халықпен бірге әкімдік мамандары да күту керек. Кедергісіз келешек. Бұл барлық кембағал жандарға ортақ арман. Бірақ әзірге сөзде семіз, істе арықпыз. Ақша бөлінген, тапсырма берілген. Дей тұрғанмен діттеген мақсат орындалмай тұр. Осы орайда арнайы айдар ашқан едік. Өткенде дәріханаларды аралап, мүмкіндігі шектеулі жандарға жасалған жағдайды тексердік. Бұл жолғы бағыт халыққа қызмет көрсету орталығы. Сөз тізгіні Арнұр Ысқақовта. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Бүгін біз халыққа қызмет көрсету орталығына келіп тұрмыз. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қолайлы жағдай жасалған ба? Бірге тексеріп көрейік. Жаяу жүргінші жолына өтетін пандус талапқа сай келіп тұр. Мына жерде мүгедекке арналған қоңырау бар. Қана басып көрейік, негізі қызметкер бір минуттың ішінде шығуға тиіс. Қызметкер қоңырауды басқан соң шықты деп ойладық. Алайда күзетшінің далаға шығуы біздің шақыру тетігін басқан уақытпен сай келіп қалған. Негізінде бұл қоңырау істемейді екен.
Ну, куным стемить тебе, как бы. А что ты стемить, ага? Пойду, как проебу стемить, как бы. Мына пандустың негізгі мәселесі стандартқа кішігірім сай емес, градусқа келмейді, жалпы шығуға болады көмекшімен. Ал енді негізі стандарт бойынша мына жерде табалдырық болмау керек, қан өтіп көрейік. Өтуге болады негізі. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қызмет көрсету ыңғайлы болу керек негізі стандарт бойынша. Енді менің көзіме қызметкерлердің ыңғайы келмегеннен кейін маған айналып келіп, жандарына тұрып сөйлесуге тура келеді. Сәлеметсіздер ме? Мен негізі анықтама алайын деп келген. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға барлығы кезектен тыс болу керек. Көлік терезесі қарастырылған, жеке куәлігіңізді берсеңіз, мен сізге талон беремін. Сол бойынша анықтамаңызды ала аласыз. Талонды қолымызға ұстатты. Кезектен тыс анықтаманы алдық. Мамандардың қызмет көрсету сапасы көңілден шықты. Міне, өзімізге керекті тиісті құжатымызды алдық. Енді кезекте мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған дәретхананы көрейік тексеріп. Жалпы дәретхана кең, ыңғайлы екен. Мүмкіндігі шектеулі азаматқа арбамен кіріп шыққанға да өте ыңғайлы жасалған. Мына жерде тіпті егер де бір жағдай болып қалса, қоңырау тетігін басып, көмекке адамды шақыртуға болады. Арбамен келген адамға отыруға да мынандай ұстағыштар барлығы қарастырылған. Осы мәселелердің шешімін білу үшін бөлім маманнан жауап алуды жөн көрдік. Ал енді Қазыбек мырза, біз және келген бетті кедергілермен кездестік. Бірінші ол қоңыраудың жоқтығы, және де ресепшінде мүгедектерге арналған үстелдің болмауы. Осы туралы айтып өтсеңіз. Біздің бөлімде цифрлық цон, яғни айтып жатыр ғой, европалық стандартқа сай цифровой цон деп айтып жатыр елбасымыз. Соған сай жөндеу жұмыстары жүргізіп жатыр. Кейбір ақаулықтарға егер сізге кедергі болса, оның бәрі Құдай қаласа, мынау жөндеу жұмыстары біткеннен кейін барлығы іске қостырылады. Аталмыш нысанда жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатқандықтан бір айдың көлемінде айтылған проблемалардың барлығы шешімін табылады деп отыр. Ендеше бір айдан кейін келіп тексеруге жақсы мүмкіндік болып тұр. Бұдан былай кез келген ғимараттың тиімділігі, кез келген мекеменің қолжетімділігі біздің назарда. Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмегіңіз қажет. Қолыңыздағы смартфон арқылы оқиға орнынан шағын репортаж жазып жіберуіңізге болады. Ал біз оны ары қарай зерттеп таразылаймыз. Бүгінгі халықтық тілші басындағы базынасын айтып, мынадай бейне жазба жіберіпті. Мен Қажыткел ауылының тұрғынымын, пенсионермін. Кейде автобустарға мінгенде біздерден кондукторлар ақша талап етеді. Пенсионный книжкамызды көрсетсек те ақша сұрайды. Сіздер біздерге Целиноград облысының қарттары бізге жатпайды. Біздерді осы ең болмаса осы автобуста тегін жүргізсе деп сұрағым келеді осы пенсионерлерді. Егер сіздің де басыңызда осындай тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер болса, 8-707-403-2424 нөміріне хабарласыңыз. Барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.